Ağasın sağımdanıp көрсететін жершетін есім алдым толқынында тулатып жөргегінде шайқап алғасын деп аралдың теңізінің жағалауында туып өсіп соның қиыршық құмында табанын басып суына шомылмағандары сырттай қызығып бүгін қуанысып келіп отырған ағайындар мынау астарыңыз ниеттеріңіз қабыл болып тойларыңыз тойғылашсын дейміз. Ал енді бұл астың бағыт бағдарламасы негізі ас, өліге иман, тіріге ұзақ өмір, бірлік, берекет тілеу. Біз бұрынғы басымыздан өткен қиыншылықты, аралды жоқтаған кезімізді бәрін қазір бүгін ұмытып, бір күн болса да бір өзімізше бір жақсы шаттыққа бөленуіміз керек. Сондықтан да біздің нақты негізгі мазмұнды сөзіміз өліге иман тілеу, тіріге берекет тілеу, жақсылық алдағы жақсы күндерге болжамдарын болса сол болжам айтуға ағайын. Өкпе қақпаны, үкіметке өкпені, назды бәрін кейін қалам бар, үрішкі бар, өздеріңіз жаза бересіздер, айта бересіздер. Бүгінгі күн бір шаттық мереке күн. Мынау Қуанды деген жерде Мырза Қуанды мен Ақбастың ортасына бір тойға барыпты. Мырзаның өзі студент екен, араққа той болған, бір машина айдайтын құрдас екен, қасқабас деп айтады екен. Зейін машина, үстіне күнді адам жақайындары тиіп алған, содан той болған, төбесіне ұрасты. Бас, қасқабас, бас деп. Содан бәрі шалдарлар домалап атқан көреді. Мырзаным саған не болды? Деп айтса, сонда бір күн бір үрейленбей, қорқпай өмір сүріңдерші деп айтты. Соғыса бүгінгі күн бір ерекше күн болса ағайын. Олай болса, мынау дастарханымыздың батас өзі елде, ерде көгермейді деген бұрыннан сөз бар. Ақсақалымыз, Абзал ағамызға бата жасатайық деген осы арада ұсыныс бар. Ал бата тілейік, сосын Бәкен ағамыз Құран оқысын. Біздің енді негізгі мақсатымыз өліге иман тілеу ғой. Шамал ертеңіз күнлер, шай ішмедім, не ішмедім. Шай ішкенде енді асығыс, өтеғаға асығыс қылдыңыз, сіз ұқсатсыз ішіп қойдыңыз, енді айыбы жоқ, ішемеңіз. Дастархан ашайын деп отыр. Дастарханды ашпай негізі ашылуы болып тұр ғой. Енді басталу керек ғой. Енді басталу керек еді. Сен сценарий бойынша солай істейін. Сөйтейік. Қайтадан бақ ішейік. Қайтадан ішеміз. Давай кет. Аллахым. Дастархан артын салып. Ей мина. Видеоға түсірме. Видеоға түсіреді. Мана сотқа түсіреді ғой. Әуелі Құдай оңдасын, қатырасы жерден боп сапар шықсан басшы боп, қыдыр болсын жолдасын. Шүкірлік қыл Аллаға пейіліңді Құдай алмасын, тәубе қылып жүріңіз риядан болмасын. Тауфиқ берсін бір Алла, адамға өрлі салмасын. Бақытты болсын, ұл қызың жоғары болсын жұлдызың. Риза болсын иманың, орнына келер жиғаның. Таң мақшары болғанда алдынан шығар бергенің. Көпшіліктен батылсаң, мұратыңа жетерсің. Жомарттық қылсаң, тірлікте қуанышпен өтерсін. Қабыл бол ғайбат етеміз. Я Құдайым оңдасын, қадір болсын жолдасың, басламан мал түгел, береке бірлік орнасын. Дастарханың бай болсын, пейілің соған сай болсын. Күнді үйінде той жиын болсын, биік болып мәртебең тоғ ішінде сыйын болсын. Ауыз бөлік мықты болып, жаман жолдан тыйым болсын. Дастарханға берекет, отбасынан береке берсін, тойларын той қыласын. Амин. Бір шабандық бата болмды. Нағашыңа өзің сыйлап жібермейсің бе, Құдай орнынан. Бәкен ағайында أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد لم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا asakam kor gerekçe merimni жаратқан ем. Осы оқыған Құран сүрелерінен болған сабақта сүйікті соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның рухына, оның сахабаларының рухына, әулие әмбиелердің рухына, осында арал қазанына батадап еткен ұрпақтарынан, сола ата-бабаларымыз рухтарына, солардың жатқан жерлері жайлы топырағы торқа имандырылып, Алла жандарын жаннатта қалсын деп тілеймін. Мына бүгінгі құрбан мерекесіне беріліп отырған хайыр садақа, мынау осындай мейрам қылып беріліп отырған мына аралдық азаматтарға алғысымды айта отырып, осы арал қазақ, жалпы қазақ ұлтының бір-біріне деген түсіністігін, сыйластығын, ынтымағын, ауыз бірлігін беріп, Алла не берсе қайырмен беріп айтады ғой. Елдікті айт, батырлықты айт, бәрінен де ел бірлігін сақтаған татулықты айт дейді. Сол татулық болсын елімізде. Мына еліміз, елімізде баяғыдай алтын заман орнап, қой үстіне бозторғай жұмыртқалайтын дамыған елдердің қатарына қосылып, мына жастар тәртіпті тәрбиелі болып, қайырымды, мейірімді, білімді, білікті болып, дарынды болып, олардың мына өнерге деген, білімге деген, ғылымға деген, өмірге деген құштарлығын арттырып, мына қазақ елі дамыған ел болып, осы қазақтың әр отының басына бақ қонып қыдырдансын деген.